пенсиямыз жетпейді ғой. Оны алу үшін біз айына 400-300 мың зарплата болу керек. Ең бірінші баспанама жұмсаймын деп ойлаймын. Ең бірінші қазіргі таңда ең маңыздысы баспана. Дәріханаға кірген кезде де кезекте тұрған жаңағы зейнеткерлеріміз қатты бағаға қатты қиналып тұрғанын көріп тұрамыз. Енді балаларымыз зейнетақысына алаңдаймын. Өйткені қазір жұмыстың өзі азайып тұр ғой, бірде бар, бірде жоқ. Қасым Жомарт Кемелұлы президент болғаннан кейін экономикалық жүйені реформалау үшін бірнеше бастама көтерген. Соның бірі зейнетақы қорындағы ақшаның біраз бөлігін ел игілігіне пайдалану. Дұрысы, жиған тергеннің қызығын иесі де көрсін деген еді. Сейчас работающему человеку пользоваться пенсионными накоплениями можно только после выхода на пенсию. Но понятно желание людей использовать эти средства еще до выхода на пенсию. Поэтому поручаю правительству до конца года проработать вопрос целевого использования работающими гражданами части своих пенсионных накоплений, например, для покупки жилья или получения образования. Зейнетақы қорында 12,2 триллион теңге бар. Аз ақша емес. Осы қаржыны қимады ма? Арада бір жыл өтсе де экономистер президент бұйрығын жүзеге асырмады. Белгі жолдауында Қасым Жомарт Кемелұлы бұл мәселені тағы қозғады. В рамках моего поручения был проработан вопрос использования населением части своих пенсионных накоплений. Это особенно актуально сейчас, но уже в 2021 году 700 тысяч вкладчиков единого накопительного пенсионного фонда смогут использовать часть своих накоплений на приобретение жилья, лечения или для передачи в управление финансовым компаниям. Қорға құйып жатқан ақша қолымызға тие ме, жоқ па деп алаңдап жүрген елдің құлағы тағы елең ете қалған анық. Бірақ ақшаны кім, қандай мақсатқа алатыны әлі күнге нақтыланбапты. Әзірге баспана мәселесі ғана қарастырылған. Енді мақсаттарға келсек, тұрғын үй мәселесіне қатысты, соны шешуге бұл жерде арнайы ереже бекітіледі, қазір жұмыс жасалып атыр. Мына индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі басшылық етеді. Бұл жердегі негізгі параметрларымыз, бұны біз тек сатып алуды мен ғана шектеген жоқпыз. Бұл жалпы тұрғын үйлік жағдайды жақсартуға бағытталғанды жөн көрдік. Сөйтіп ол қаражатқа жаңағы мүмкіндігі болса, тұрғын үйді немесе жер телімін сатып алуға болады. Бұл жерде тек қана жаңа үй туралы әңгіме жоқ, бұл жерде қайталама нарықтан да тұрғын үй сатып алуға болады. Экономистердің енжар қимылы біртүрлілеу көрінеді, ал халықтың тілеуі көп. Неге зейнетақыдағы қаражаттың бір бөлігін білім алуға жұмсамасқа? Немесе неге депозитке салып ай сайын нақты түсім алып отырмасқа? Ал әзірге елдің білетіні зейнетақы қоры беретін есеп қана. Қанша түсіп, қанша кетіп жатқанын тиынына дейін санап отырған адам аз. Біздің азаматтарымыздың көп бөлігі қазіргі таңда бірінші кезекте баспана мәселесін шешеміз деп отырды. Осы бір үлкен қауіп-қатерді туындатады. Қауіп бар, неге? Өйткені 1,4 триллион теңгені бірден шешіп алып, оны құрылыс компанияларына құю, осы тұрғын үй мәселесіне саласына құю жеру, бұл үшін мәнінде тұрғын үй бағаларының өсіп кетуіне септігін тигізеді. Қазақстандықтардың қор жұмысына күменмен қарауына себеп бар. Бұл қор біресе жекешеге өтеді, біресе мемлекетке беріледі. 1995 жылы ерікті жинақ қорынан бастау алған зейнетақы реформасы 1997 жылы мемлекеттік жинақтаушы зейнетақы қоры құрылғанда жалпыланды. Бір жылдан кейін ұлар мен үміт ұлттық қорлары қабаттасып, үш деңгейлі зейнетақы жинау жүйесі деп мәз болдық. Біраз уақыттан соң екеуі қосылып, ұлар үміт болды да бұта банкке берілді. Бұтаның ақыры не болғаны, Әбләзіптің не бүлдіргені осы күні баршаға аян. 2012 жылы мемлекет бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорын құрып, триллиондарды қадағалауды қайта өзіне алды.
Бұл кезеңде тыныш өте салған жоқ. Үш жыл өткенде депутат Мұхтар Тінекеевтің арқасында 90 миллиард теңгеден көз жазып қалғанымызды білдік. Сол кезде Ұлттық банк төрағасының орынбасары Дина Ғалиева ханым ақша ұстырғанда ондай-ондай болады. Ол ақшаны есептен шығарып тастадық деп Айдас банға бірақ шығарып еді. Сол кезде шөміш басында отырғандарға миллиард дегеннің түк емесін байқадық. Президент қадалғаннан кейін бірнеше қадам жасалғандай болып тұр. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында 11 миллион 550 мың салымшы бар. Қазақстан Республикасының еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметінше, бұл игілікті қазақстандықтардың небәрі 7%, яғни 708 мың ғана қолдан алады. Оның 178 мыңы зейнеткерлер, 530 мыңы шекті бағадан астам қаражаты бар азаматтар. Қалған 93%-ның зейнетақы қорынан қаражат шешіп алуға құқығы жоқ. Себебі шотындағы ақша қажеттік шегіне жетпейді, дейді министр. Қажеттік шегі деген ол ертең зейнет жасына жеткенде жинақтау зейнетақы қорынан ең кем дегенде төменгі мөлшерде зейнетақы алуға мүмкіндік беретін сома. Өз кезегінде бұны біз әр жасқа қарай есептегенбіз. Бұл мысалы жас азамат зейнет жасына дейін ең кемінде мына ең төменгі жалақы алып, соның 10%-ын аударып отырса, кейін зейнет жасына жеткеннен кейін ең төменгі зейнетақы алуға мүмкіндік беретін жеткілікті шегі. Ол дегеніміз біз ең төменгі мөлшерді қарастырдық. Басым осы мүмкіндікті пайдалану азаматтардың санын көбейту үшін. Елімізде әлеуметтік жағдайы төмен, баспанасы жүрген азаматтардың көп болуының басты себебі жалақының аздығы. Мемлекет алдымен осы мәселені шешуге басымдық беруі тиіс, дейді экономист Мақсат Халық. Депутат болып жүрген адамдардың өзі зейнетақы қорындағы кейін зейнетке шығатын қаражатына үңілген кезде көңілдері толмайтындығын, оның өте аз екендігін айтып жатқан жағдайлар бар. Енді депутаттардың айлығы байқараған кезде 800 мың теңгенің үстінде деп есептесек, олардың өзі сол қаражаттарына көңілі толмай жатқанда қарапайым халықтың әрине жинаған зейнетақы қорындағы қаражаты өте аз болады, мардымсыз болады. Еңбек министрлігі желіге қажеттік шегін жариялады. Бағамдап көрейік. 30 жастағы азаматтарда кем дегенде шотында 2 миллион 518 мың теңге қалуы керек. 35 жастағыларда 2 миллион 961 мың, 40 жасқа 3 миллион 437 мың, 45 жасқа 3 миллион 947, 50 жасқа 4 миллион 495 мың, 55 жасқа 5 миллион 84 мың теңге. Ал 59 және одан да жоғары жастағыларға 5 миллион 586 мың теңге қарастырылған. Сіз дипломыңызды шамамен 21 жасыңызға қарай алдыңыз делік. 30 жасқа келгенше 9 жыл бойы аянбай еңбек еттіңіз. 9 жыл дегеніміз 108 айға тең. Баспаналы болу үшін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан қаражат алғыңыз келеді делік. Статистикада көрсетілгендей, оны алу үшін сіздің жеке қорыңызда 2 миллион 518 мыңнан көп қаражат болуы міндеттеледі. Ал 9 жылдың ішінде сондай соманы жинау үшін сіздің жалақыңыз жоқ дегенде 240 мың теңге болуы тиіс. Алайда біздің елде мұндай жалақы алатындардың саны көп болмағандығын ескерсек, қалтасы қалыңдарға арналған бастама ма деген ойда қаласың. Қажеттік шегінің жоғары болуының негізгі себебі елімізде орташа айлық мөлшері дұрыс есептелмейді. Ол жағынан Қазақстан шетелдік тәжірибеге бет бұруы тиіс. Орташа жалақын есептеудің модалық, медиандық деп аталатын батыстық үлгілері бар. Онда халықтың басым бөлік алатын қаражат мөлшерін есептейді. Өңірлер мен аймақтарда жалақы тіптен төмен, дейді сарапшы. Енді мемлекетімізде келтірілген нақты статистикаға қарасақ, орташа жалақының көлемі 200 мың теңгенің үстінде деп келтіріледі. Бірақ оны егер нақты тарқатып айтатын болсақ, ол орташа жалақы түсінікті жағдай. Бір азаматтарымыз 1 миллион 2 миллион теңге табатындары бар, және бір азаматтарымыз 50 мың 70 мың теңге табатындары бар. Барлығын алады да қосып орташа 200 мың деп шығара салады. Енді ол дұрыс емес пе? Ой, много на что. Ну, не знаю даже, как сказать. На свои расходы бытовые
кредит жабасың ба обратно так же? Балаларға үй саламыз, участкіміз бар. Әрине, оны ең бірінші баспанаман жұмсайым деп ойлаймын. Ең бірінші, қазіргі таңда ең маңыздысы баспана. Ресми деректерге сүйенсе, Қазақстанда баспанаға аса мұқтаж 500 мыңнан астам адам бар екен. Бұл үй кезегінде тұрғандар. Әкімдікке тіркелмегендер бұдан да көп екендігі айдан анық. Енді қазақстандықтар қордағы қаржысы жетсе, бір бөлігіне баспана, жер алуға немесе үйді кеңейтуге, жөндеуге, ипотеканы төлеуге пайдалана алады. Кез келген бағдарлама бойынша екінші деңгейлі банктердің ипотекалық заемдарды өтей алады. Зейнетақы жарнасын пайдаланып алған үйді тек 5 жыл өткеннен кейін ғана сатуға рұқсат. Бұл қаржыны өзіңіз немесе жақындарыңыз емделу үшін де ала аласыз. Отбасы мүшелерінің шотындағы ақшаны біріктіру де қарастырылған. Мемлекет Сингапурдың тәжірибесіне сүйеніп отыр. Сондай-ақ бұл тәсілді пандемия кезінде Чили елі де қолданған болатын. Бұл жүйе 2021-ден бастап жүзеге асатыны айтылды. Сондай-ақ министр соманы білім алуға жұмсауға болатын болмайтыны жайлы кесіп ештеңе айтпады. 20 жылдан кейін зейнетке шыққанда ақшам мүлдем аз болып қалады деп қорқпайсыз ба? Қорқамыз. Знаешь, что будет через 20 лет? Боишься, конечно. Столько сейчас изменений вообще. Дейміз, чего ожидать, даже боимся. Білмеймін, ойланбаппыз ондай. Ал негізі шотта қанша ақша бар екенін тексеріп тұрасыздар ма? Жоқ, жоқ. Тексертпейміз. Енді балаларымыз зейнетақысына алаңдаймын. Өйткені қазір жұмыстың өзі азайып жатыр ғой, бірде бар, бірде жоқ. Енді ол жағынан алаңдаймыз, Қазақстан жағдайын алаңдаймын. Өзім еңбегімді алып отырмын, 90 мың болды. Жетеді ғой өзіңізге? Өзіме жетеді. Мемлекетке ризасыз ба? Ризам, баяғыда өзім еңбегім ол, қой баққам, қойшы болған. Біздің оған пенсиямыз жетпейді ғой. Оны алу үшін біз айына 400-300 мың зарплата болу керек. Қанша аласыздар негізі? А мен қазір, например, домохозяйка дома. Мынау частный тоже. Таксиміз, такси. А бұрын істеген пенсияларым біздікі жетпейді алуға. Вообще даже маңайына да бар. Елдің ойы сан сақта, қанағат қарын тойдырар деп азға мәз боп жүргендер. Игіліктің бәрі жұмсақ креслодағыларға дейтіндер. Қазақстанның болашағына сенбейтіндер де бар. Себебі қорға сенсе, қор боларын іштей сезеді. Қарапайым тілмен жеткізіп көрейін. Сіз үш бірдей алма ағашын отырғыздыңыз делік. Олар жайқалып өсу үшін оның түбін қопсыттыңыз, тыңайтқыштарын бердіңіз және біркелкі суын құйдыңыз. Уақыт өте келе бірінші алма ағашы жайқалып өсіп, мол өнім берді. Ал ортасында тұрған екінші ағаш, оған қарағанда салыстырмалы түрде аз өнім берді. Ал үшіншісі тіптен қурап қалды. Бұл сіз бен біздің зейнетақы қорындағы жеке шотымыз секілді. Істеген еңбегіміз бен төккен теріміз бірдей, тек жалақы мен мамандығымыз әртүрлі. Бірінші жайқалып өскен ағаш жалақысы жоғарылар, екінші тұрған ағашымыз орташа жалақы иелерінікі, ал үшінші қурап қалған ағашымыз төмен жалақы алатын адамдар. Расымен де, елімізде жалақылар арасындағы айырмашылық жер мен көктей, 2-3 емес, 20 еседен асады. Ең төменгі жалақы 50 мыңға әрең жетеді. Құрқылтайдың ұясындай бір бөлмеге зар болғандардың көптігі де сондықтан. Бағдарлама дұрыс, бұл айтқан кезде идея дұрыс. Көп адамдар баспаналы болғысы келеді, болмаса ол қаражатын алып түрлі басқа да мақсатта инвестиция алғысы келеді. Бірақ осы жерде бір үлкен бір қиындық бар. Бұл әбден мүмкін, өйткені бізде жалпы мемлекеттік үкіметтің жұмысында әлде де осы бюрократияның бар екендігі жоқ емес. Сондықтан да бұл жерде әлде де түрлі кедергілердің орын алуы мүмкін, және де азаматтардың ақшаны шешіп алуы ұзап кетуі де мүмкін. Ондай фактілердің болуын жоққа шығармын. Ақша туралы әңгіме болса, алақанын ысып шыға келетіндер бар. Жақында ғана салық органдары мен қаржы министрлігі бастаманы бірден бас салды. Олар ақшаны шешіп алатын адамдарға қаржының 10%-на жеке табыс салығын саламыз деп айдаспанға шығарды. Сіз өз жалақыңыздан зейнетақы қорына ақша құясыз, мемлекет одан пайда көреді. Сол ақшаңды қайтарып алайын десең, сенің пайдаңнан пайда тауып отырған үкіметке тағы салық төлеуің керек.
Әрине, енді ол 1.4 триллион теңгені шешіп алып жатқан кезде, оның 10% белгілі дәрежеде 140 миллиард теңге мемлекеттік бюджетке кіріс ретінде кіргізіп алайық деген өздерінің ойлары бар екен анық. Мәселен, сіз 1 миллион алам десеңіз, 100 мыңын мемлекетке беруіңіз керек. Дегенмен бұл ұсыныс нақты қабылданған жоқ, қаралу үстінде. Экономистер, қоғам қайраткерлері бұған қарсы шықты. Не болса да уақыт көрсетер. Дүкенде, дәрханаларда тыйын санап, әр тауардың бағасын зерттеп, салыстырып тұратын зейнеткерлерді көргенде жүрегің қанжылайды. Біздің де болашағымыз осындай бола ма деген ойда қаласың. Ал көрші елдердің қариялары саяхаттап, жер жаһанды аралап жүреді. Оның себебі шетелдік зейнеткерлер қаражаттарын зейнетақымен бірге сақтандыру қорларына да аударып отырады. Нәтижесінде қаражаты немерелерін оқытуға дейін жетеді. Сіз белгілі бір шектерден асырып, қаражат жинақтай алсаңыз, онда зейнетақы аннуитетіне ауыстырып алсаңыз болады. Бұл бізде заңдастырылған. Шектен асырып қаражат жинайсыз, оны шешіп алып, сақтандыру қорына аударасыз. Қор сізге бір бөлігін бірінші төлем ретінде береді. Сіз ол қаражатқа біраз мәселеңізді шеше аласыз, дейді мамандар. Мен өзім көзім көрді, мысалға біраз азаматтар осы зейнетақы қорындағы қаражатты шегінен асырып жинап, сақтандыру қорына аударып, зейнетақы аннуитетін жасап, және де шетелге, Ұлыбританияға ақылы түрде өзінің баласын оқытты сол қаражат. Әрине, енді ол азаматтың айлығы да жақсы болған ғой енді. Көпшілікті мазалайтын негізгі сұрақ, ай сайын аударымдарым қайда кетіп жатыр? Инфляция қордағы қаражатты жеп қоймай ма? Расымен де, осыдан 5 жыл бұрын аударған 5000 теңгеге қазір жарты қап ұн ала алмайсың. Жауапты қор ақша жинаумен қатар оны көбейтуді де көздейміз, дейді. Халықтың бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қордағы қаржысы үздіксіз жұмыс істеп, салымшыларға сыйақы әкеледі. Бұл қор активтерін әртүрлі қаржы құралдарына инвестициялау нәтижесінде жүзеге асады. Яғни, сіздің ай сайын қорға аударған ақшаңыз түрлі облигацияларға, шетел валютасымен депозиттерге салынып, еселеніп отырады. Салымшылардың ақшасын инвестициялау ұлттық банктің құзырында, және бір бөлігі шетелдік инвестициялық компаниялардың басқаруында екен. Бұл депозиттегі шот емес. Неге депозиттегі шот емес екендігін мен сізге қазір түсіндіріп берейін. Ол үйткені бұл ақша, бұл қаражаттың барлығына құнды қағаздар сатылып алынады. Бұл құнды қағаздарының күнделікті мына переоценка дейді ғой, соны қайта бағалаудың нәтижесінде бұл инвестициялық табыстың қандай пайызы, қандай суммасына байланысты және уақыт аралығына байланысты бұл жаңағындай суммасы қосылып отырады күнделікті. Салымшылар қордағы қаражатым азайып кетті деп мекемеге жиі шағымданады екен. Шотта ай сайын тексеріп отырудың маңызы жоқ. Түскен пайда бір жылда анық көрінеді, дейді бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының өкілі. Салымшылар көшірме өзіндісін алады, біздің қорға келеді де көшірме өзіндісін алғаннан кейін. Бұл көшірме өзіндісінде суммасы бір сумма болады да. Ертеңгі күні бұл салымшы жаңағындай мемлекеттік корпорациясына барады, азаматтық цон дейді ғой. Сол корпорацияға барады да, оборотный ведомость дейді. Сол құжатты алғаннан кейін бұл құжатта тек қана жұмыс орнының нақты аударылған 10% ғана көрініп тұрады. Бұл құжатта инвестициялық табыс көрсетілмей тұрады. Соған байланысты олар осы разницаны көреді де, жаңағындай сұрақты көтере бастайды. Инвестициялық табыспен бірге жалпы соманы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының ресми сайтынан немесе мобильді қосымшасы арқылы көре аласыз. Яғни, шотыңызды үйден шықпай бақылап отыруға мүмкіндігіңіз бар. Қазір бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы зейнетақы активтерін инвестициялаумен 5 басқарушы компания айналысады. Басқаруға берілген ақша көлемі 1 миллиард 270 мың доллар. Бұл қаржы қалай үлестірілген?
220 миллион доллар Ұлыбританияның Aviva Investors табылса, 300 миллион доллар американдық PGM Limited-ке, 400 миллион доллар Principal Global Investors компаниясына, ал 250 миллион доллар HSBC, ал 100 миллион доллары голландиялық Robeco Management компаниясына берілген. Мамандар бұл компаниялар тәжірибелі, сенімді дейді. Олардың басқаруында бүкіл әлем бойынша клиенттердің қаржылары жатыр. Сөздерінің расы өтірігін білу үшін интернет деген білгішке жүгініп көрдік. Мәселен, жоғарыда айтылған Ұлыбританиялық Aviva Investors-тың басы таудан арылмайды екен. Жалпы, тәуекел дегенге тым салғырт қарайтын секілді біздің қаржыгерлер. Мысалы, 2014 жылы банкрот болған Әзірбайжан халықаралық банкімен бірге құрдымға кеткен 250 миллион долларды мемлекет өз мойнына ала салды. Яғни, бір қазақтың зейнетақы қорынан жоғалған ақшасын, екінші қазақтың салықтан бюджетке салған ақшасымен жауып берді. Қалай қарасаң да, ұтылатын қазақ мемлекеті. Мен жас мөлшері бойынша да, көрсетілген санаттар бойынша да ешбіріне іліге алмайды екенмін. Армандаған баспанаға қол жеткізу үшін тек менің ғана емес, біраз отандасымның екі жұмысты қатар алып, қаражат жинауына тура келетін сияқты. Жуырда өткен парламент сенатының дөңгелек үстелінде бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының төрағасы Жанат Құрманов көп зейнетақы алғыңыз келсе, өмір бойы жұмыс жасаңыз деген еді. Алла берекесін берсін. Қор маңында жүрген қызметкерлер 1998 жылдан бастап есептегенде қорға 5 триллион теңге таза инвестициялық табыс келді деп сендірді. Жоғалған мен ұрланғанды да осылай бір есептеп елге жариялап отырса жөн еді. Білуімізше осы қордың бір-екі басшысы миллиардтаған ақша жымқырды деп сотталып кетті. Сонымен қазіргі ұсынылған бағдарлама елдің ойынан шықпай тұр. Жалақыны миллионда балып қорға еселеп құйып жатқан қалталыға жинақтан алар тиын-тебен аса маңызды бола қоймас. Ал тірнектеп жинап, тынысы тарла тіршілік етіп жүрген адамға 400-500 мың теңгенің өзі кәдімгідей демеу болар сөзсіз. Президент Қасым Жомарт Тоқаев зейнетақы қоры туралы екі мәрте айтқанда осыны меңзегендей болып еді. Не біз қарапайым тұтынушылар дұрыс ұқпадық, не үкіметтегілер мен қордағылар қағыс естіді. Десе де әлі жыл басына дейін уақыт бар. Құлаққа қонымды бір сөз естірміз деп сенеміз.